Негізі әлемде өзі екі модель бар мемлекеттік қызметте. Бірінші жаңа мансаптық дейді, карьерный модель. Екіншісі позициялық дейді. Ол жаңағы позициялық жаңа ыңғайына қарай жұмысқа қабылдау. Біз енді бұл жерден өзіміздің қорытындылай келе, енді біз енді 30 жылдан аса мемлекеттік аппараттың қалыптасуына жұмыс істеп келатырмыз ғой. Осының барлығын икемделе келе, біз қазіргі кезде өзіміздің жаңаша моделімізді, яғни құзыреті мен қабілеттілігіне байланысты жұмысқа алу. Себебі мемлекет басшысының өзі де сынады, айтты ғой. Мемлекеттік қызмет бұл жабық каста сияқты болып қалған деп. Сондықтан да біз бұны қазір ашып жатырмыз. Жан-жақты түгел қарап, құзыреттілігі мен қабілеттілігіне. Бұрын мысалға жаңағы сыбыр категория дейді, директор департамент болу үшін 7 жыл өтім, оның ішінде 2 жыл басшылықта болу керек деп жазылған. Мемлекеттік қызметте талапқа байланысты. Біз қазіргі кезде осы талапты қайтадан қайтарып жатырмыз. Бұрын ол агенттіктің құзыреттілігінен мемлекеттік органдарға берген, қазір біз қайтадан агенттік өзімізге алып, соны бізбен келісу бойынша жасау үшін оны қайтадан алып отырмыз. Яғни біз қазіргі таңда мемлекеттік қызмет пен салалық қызметті теңестіреміз. Жол ашамыз. Мысалға сіз ертең бір мемлекеттік органға пресс-секретар болып барам десеңіз, сізге мемлекеттік қызметте жасау өтілінің қажет жоқ. Сіздің өзіңіздің салаңыз бойынша журналист ретінде жасаған өтіліңізбен екеуін бір-біріне теңестіреміз. Бұл да жақсы мүмкіндік. Сондықтан да бұл да жаңағы сізге айта алмайды. Сіз мемлекеттік қызметте істеп келіңіз, бірінші деп ешкім айта алмайды. Сондықтан да бұл осындай барлық жаңа позициялардағы барлық категориялардағы бәрін ашып жатырмыз.